Жамбыл облысында биыл 65 медициналық нысан ел игілігіне берілді. Осының арқасында өңірдегі барлық ауыл елді мекендер 100% алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету мекемелерімен қамтылып отыр. Жаңадан ашылған амбулаториялар әсіресе шалғай жатқан ауыл тұрғындары үшін зор қуаныш. Енді олар алысқа сабылмай өз ауылдарында емделе алады. Тұрар Рысқұлов ауданындағы Көкдөнен ауылының тұрғындары ерекше қуанып жүр. Бұған дейін жергілікті жұрт ескі әрі тар ғимаратта ем қабылдап келген. Тіпті кейбір жағдайда аудан облыс орталығына қатынауға мәжбүр болатын. Енді бүгін осында барып келгенде оңай емес. Өзім денсаулығым жоқ. Бұл жер ыңғайлы өзіме. Барып келгенде де ауылдың іші жолдың бойы жаңадан ашылып жатыр. Өзіміз қуанып жатырмыз. Амансыз ба? Емделуге келдіңіз ба? Емделуге келдім. Қай жеріңіз мазалайды? Денем бәрі мазалайды ғой. Соған дәрі салайын деп отырмын барлығы ғой. Жасыңыз нешеде? 83-де. Алғы кішірек болып та өзіміз келіп кетіп укол салып жүретінбіз, көрініп жүретінбіз. Көбінесе конзаватқа барып жататынбыз ол кездерде. Жаңа, жарық, ыңғайлы да, и жолдың бойы. Мына жерден барлығы бір жерде орналасқан, сол жағы ыңғайлы бізге. Жаңа амбулаторияда Жақсылық пен Көкдөнен ауылдарының 4000-ға жуық халқына қызмет көрсетіледі. Мұнда бірден 15 келушіні қабылдауға мүмкіндік бар. Толықтай заманауи медициналық құрал жабдықтармен жарақтандырылған. Биыл ауданда жалпы құны 178 миллион теңгеге 9 амбулатория бой көтерді. Ауданымызда бұрын ыңғайластырылған ғимараттарда қызмет жасап жатқан болатын мамандарымыз сол былтырғы жылға жаңа берілген 5 дәрігерлік амбулаториямен биылғы 9 нысанымыз сол қажеттіліктердің біраз орнын толтырды. Скринингтердің барлық түрлері ауылдық жерлерде көрсетіле береді. Электрокардиограф аппараттарымен қамтылған, сондықтан өздері электрокардиограмма түсіріп жаңа жедел коронарлық синдромды барлық дәрігерлердің өздерінің сол алғашқы жерде анықтай беруге мүмкіншіліктері бар. 2 жыл бұрын облыста талдау жүргізіліп 95 нысанға қажеттілік анықталған. Мәселені шешу үшін арнайы жол картасы әзірленді. Аймақта үнемделген смета мен жекеменшік әріптестік қағидаларын қолдану нәтижесінде құрылысқа жұмсалатын қаражат 2 есеге дейін үнемделді. 6 миллиард 200 миллион теңгеге салынуы тиіс нысандар 3 миллиард теңгеге тұрғызылды. Осының арқасында алғашқы санитарлық көмек қол жетімді бола түсті. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24.